Алматы облысының қорғаныш жүйесінің барысы бойынша әдістемелік нұсқаулық басқосу өтті. Жиынның негізгі мақсаты әскерге шақырудың көктемгі нәтижесін қорытындылау және Алматы облысы аудандарының күзгі шақыру науқанына дайындық барысын пысықтау. Аталмыш іс-шараға облыстық қорғаныс істер департаментінде Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметі өкілдерінің қатысуымен ұйымдастырылды. Подводили итог проведения призывной кампании именно в ряды пограничной службы. Бүгінгі талқылауда қорғаныс істер жөніндегі негізгі мәселелер қаралды. Атап айтсақ, Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетіне, шекара қызметіне, мемлекеттік күзет қызметіне, Қазақстан Республикасы қарулы күштері, төтенше жағдайлар министрлігімен ұлттық ұлан қатарына шақыру науқандарының нәтижесі қорытындыланды.